Құрлықтық хоккей лигасында өнер көрсететін Барыс кезекті кездесуінде жеңіске жетіп, турнир тізіміндегі жағдайын жақсартты. Елордалық клуб Череповец қаласының Северсталь хоккей клубымен жолыққан. Матч 1-3 есебімен аяқталды. Айта кету керек, қазақстандық команда қатарынан 3 ойын қарсыласқа есе жібермей келеді. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Қайрат чемпион болғаны белгілі. Енді одан кейінгі орындарға тартыс күшейді. Футболдан ел біріншілігінің кезекті туры өткен еді. Оның аясында турнир тізімінде екінші тұрған Тобыл Қызылжар командасымен кездесіп, 1-0 есебімен жеңіске жетті. Жалғыз голды Темірлан Ерланов соқты. Соның арқасында Қостанайлық клуб 3-ші орында тұрған Астанадан 5 ұпайға озды. Ал Шахтер мен Жетісу командалары алдыңғы бестіктен орын алуға таласып жатыр. Алғашқысы Тараз футболшыларын 4-2 есебімен ұтса, кейінгілері 0-7-тен басым түсті. Енді чемпионаттың аяқталуына 4 тур қалды. Оны ұйымдастырушылар 10 күнде өткізіп үлгіру жөнінде шешім қабылдады. Яғни жаңа кесте бойынша кездесулер 20-шы және 30-шы қараша аралығында болады. Алматыда құзға өрмелеу шеберлері өзара мақтын анықтады. Қалыптасқан жағдайға қарамастан биылғы біріншілік жоғары деңгейде өтті. Жарыстың алғашқы күндері жылдамдық бойынша бәсеке ұйымдастырылып, елордалық Әмір Маймұратов әлем рекордын жаңартқан еді. Одан кейін қатысушылар болдыринг және көпсайыс бойынша сынға түсті. Нәтижесінде жалпы командалық есепте Шымкент спортшыларына теңгелер ешкім болмады. Одан кейін жергілікті құрама орналасты. Ал үздік үштікті қарағандылық құзға өрмелеушілер түйіндеді. Айта кетейік, спорттың дәл осы түрі алдағы олимпиада бағдарламасына қосылды. Және қазақстандық құрамада оған бір жолдама бар. Байрақты бәсекеде ел намысын Ришат Хайбулин қорғайды. Геннадий Головкин алдағы айда шаршаланға шығады. Қазақстандық боксшының кезекті жекпе-жегіне қатысты ақпарат пайда болды. Жерлесіміз 90-ның 18-і не 19-ы ақшта өнер көрсетеді. Ал оның қарсыласы Камил Шеремета. Польшалық боксшы бүгінге дейін 21 жекпе-жек өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. Енді IBF жүрімінің талабы бойынша қосмықты кездесуі керек. Бұл бокс кешін қарашада ұйымдастыру жоспарланған, бірақ қалыптасқан жағдайға байланысты уақыты өзгерді. Айта кетейік, Геннадий Головкин ең соңғы кездесуін бір жыл бұрын өткізді. Нью-Йорк қаласында украиналық Сергей Деревянченконы жеңіп, 2 чемпиондық белдікті иемденген болатын. Ал Камил Шеремета дәл осы бокс кешінде мексикалық Оскар Кортеспен жолығып, қарсыласын нокаутқа жіберді.